Хабарымы жалғастырамыз. Теңгенің құнсыздануынан халықтың зияны шекпейтінін әрбір азамат түсінуі тиіс. Жаңа валюталық саясатқа қатысты президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін осындай мәлімдеме жасады. Точно так же сейчас. Мұның бәрі әлемдегі өндірушілердің бәсекелестігінің нәтижесі деген мемлекет басшысы валюта бағамы тек импорт пен экспортқа ғана әсері бар деді. Ішкі нарықта барлық тауар, азық-түлік теңгемен бағаланатындықтан ештеңе өзгере қоймайтынын айтты. Президенттің айтуынша, егер дәл осы жағдайда теңге еркін айналымға жіберілмесе, қазақстандықтар көршілес Ресейден арзан тауарды сатып алуын жалғастырып, отандық өндірушілер тақырға отырып қалуы мүмкін екен. Сондай-ақ Назарбаев күні кеше ғана мемлекеттік қадағалаудан босатылған бензин бағасына қатысты да түсініктеме берді. Сұранысқа ие АИ-92 және АИ-95 жанармайларының 30% Ресейден алатынымызды ескерген президент бұл шешім қабылданбаса, бір айдың ішінде елде бензин тапшылығы болатын еді деді. Это законы экономики, ничего с ними не сделаешь. Выравнивать надо, а мы находимся в открытом пространстве, таможни нет, у нас граница открытая. Поэтому приходится принимать меры, все это надо с пониманием находиться. Бұл ретте 100 000 долларға көлік алғандардың бензиннің бағасына шағымдануы орынсыз деді. Жалпы қазіргі жағдайда үнемдеу керектігін ескертті. Land Cruiser мініп, фуагра жемесек те болады деген Нұрсұлтан Назарбаев ең бастысы жейтін тамақ пен киетін киім өзімізде бар деді.